осыдан бір жыл бұрын бір жылда болған жоқ, мен жалпы бастағаныма примерно уже 1,5 жыл бұрын деп шегіп кетсең не айтып кеттім. Қайтып бастайықшы. Қайдан келдің Диас? Мен қаяқтан келдім. Қасыңыз отқан жоқпын ба дейтін бар еді. Енді ауылдағылар бәрібір олар. Ауылдағылар қазір тиктокқа кіреді негізінен. Мен ғой Сағызда оқып жүрген кезім ғой. Сағызда? Сағыздікілер болса түсінеді дейсің. Не айтамыншы, мен жаспын ғой әлі десең. Осы жерден бітсе екен бағдарлама дейсің. О, малауда мен сияқты тупой. Жиде болғам. 14-тесің. Енді бәрі жақсы болып келе жатыр. Бұйырса махаббатымды жолықтырайын дейсің, тойға шақырамын сізді дейсің. Короче, хайп емес маған, нәді! Құрметті көрермендер, бүгін біздің жаңа жобамыз хайп емес деп аталады. Біздің жаңа бағдарламадағы алғашқы кейіпкеріміз белгілі тиктокер Дакесі. Дакесі, біздің жаңа бағдарламамызға қош келдің. Ассалаумағалейкум, YouTube сүйер қауым, қалайсыздар, қалдарыңыз қалай? Рахмет, жаңа бағдарламаңыз құтты болсын. Дакесі, біз сені Дакесі деп білеміз, жалғыз біз емес, бүкіл тикток әлемі сізді Дакесі деп қабылдаған. Неге Дакесі, ол сіздің фишкаңыз басында? Дакесі дейтін білмеймін, енді карантинде жатып кезінде тикток енді басталып жатқан кезде, ашылып жатқан кезде сөйтіп, енді болады ол, оген сөйтіп Дакесі деп ашық қойдым, содан тұрды ол, енді жұмыс жасалмай бір жылдай, 2 жылдай тұрды сол аккаунт Дакесі дейтін. Бірақ енді видеоларым шыққаннан кейін сол ат Дакесі деп қазір қалыптасып кетті өзім аудиториям арасында. Жалпы алғашқының аты алғашқы. Біздің жобамыз алғаш рет YouTube арнада шығып жатыр. Сондықтан алғашқының әрқашан жүгі ауыр келеді. Сондықтан сен бүгін осы жерге келгенде қандай тақырыпта әңгіме өрбейді, я болмаса не айтамын деп жалпы бір нәрсе ойлап келдің бе сондай? Мен ойлап отырмын қазір енді не айтамын, қандай тақырып қозғаймыз деген сияқты қылып. Сосын енді мынау алғашқы жоба болғасын, мен енді тиктокта стиль дейма не өтеді, енді стиль мүлдем басқаша. Менде андай кішкене бақырып сөйлейтін, энергетикаға толы сондай контент жүргіземін. Енді былай қазір спокойно өткізсін, бәрі ойлап отқан шығар, мына жігіттің даусы мынадай ма деген сияқты. Сөйтіп ойлап отырмын. Спокойно сөйлеген ешкім көрген жоқ, осы бағдарламадан көреді берсе. Дұрыс айтасың, мен де соны жаңа аңғарып отырмын. Парақшаңнан қарасам, өте гипербелсенді дейма, гипербелсенді Дакесін көретін едік, ал дәл қазір серьезный, өте сондай салихалы адам болып отыр екенсің шынымен де. Бұл сонда сен өзіңнің стиліңді сонда тиктоктағы? Өзім тиктоктағы стилім, енді өмірде осындаймын. Көп енді көрген адамдарды айтып отыр, спокойно кәдімгі сондай жігіт екенсің ғой деп. Ол тиктокта өзінің стилім ғой, енді былай өмірде ондай емеспіз ғой. Тиктокта енді айқайлап, просто халық солай қабылдап қалды, солай жеткізу керек әрмен қарай. Мысалы өздері айтады, маған айқайламай түсірші деп айтады да, айқайламай түсірсем мен видеоларым өтпейді. Мен айқайлап түсірген видеоларым кішкене таралып тұр, сондықтан осыны жалғастырып жатырмын. Диас, жалпы Дакесі деп айтайын ба, Диас деп айтайын ба? Диас деп айта беріңіз. Диас, тиктокта шыны керек мен өзім білмеймін, мүлдем білмеймін. Тек менің балдарым, қыздарым өздері қызық үшін түсіреді негізі тиктокта. Олар түсірген кезде қаралым болмайды шыны керек. Біреудің жаңа түсірген тиктогым барады, олар қайталайды, сосын ренжіп жүреді, менің тиктогым қаралмайды, ананікі қаралады деген сияқты. Сосын өздері бір күні қолөнерден бір нәрсе жасап, соны салып қойған. Шынымен де бір күнде 5000 қаралым болған екен, соған мәз олар. Содан кейін жаңаша бір нәрсе ойлап табуға тырысып жүрді, я? Ал сен өзің осы тиктокқа келгенде сондай ой болды ма, қатты қиналып барып, жоқ мен қалай танылам, қандай фишка болады менде деген сияқты? Жоқ, мен де ешқандай қиналған жоқпын. Мен себебі осы маркетинг саласымен бір 5 жылдан бері, 6 жылдан бері айналсам, 15 жасымда Атырауға келдім, содан кейін сонымен айналсам. Сонымен айналысқаннан кейін мен де көп блогерлерге көмектескен кезім болды, көп адамдарға сценарий жазып берген кезім болды. Өзім енді яғни айтқанда андай кадрдың артында дейді ғой, осы 3 жыл, 4 жыл бойы кадрдың артында жүрдім. Содан кейін былтыр Ақтауда жүрген кезім енді манағы именно тиктокта
андай обзор жасайды, мысалы қыздар обзор жасайды, бүгін бізде үйде тамақ пісіріп жатырық, бүйтіп жатырық, бәрі жай сөйлейді екен да. Сосын жігіттер жасағанда да осындай жерге келіп жатырық, үстімізде киім болды деп бәрі жай жасайды обзорды, ешкім қатты жасамайды. Сосын менде бір ой келді, бір гостиницада бір осылай Ақтауда танымалар бар, X-та сол жақта болдым, съемкамен 3 күн болдым. 3 күн болған кезде осыны неге, мысалы біздің атырау адамдарына қызық қой, осы мен бір күнге қанша теңге құртылады, атырау адамдар келуге достойын ма, мен неге түсіріп шығармаймын деген сияқты бір идея келіп қалды аяқ астынан. Бірақ уже жай сөйлесем мен өтпейтінін білдім. И сол жерден бастап мен бақырып сөйлеп бірінші немді шығардым, обзорымды, обзор стилде өзім. Бірақ ол жерден мана амандасу обзордың жалпы бағыты қалыптасқан жоқ, просто шығардым. Енді сол мана сіз айтып отқандай сіздің балаларыңыз сияқты ол қатты бір просмотр жинаған жоқ. Бір 5000 просмотр болды. 5000 просмотр болғаннан кейін уже менде идея келіп қалды, мен неге Атырауға барып жасамаймын деген сияқты. Бірақ енді Атырауға келіп тоқтап қалдым. Андай ары қарай жалғастыратындым не болған жоқ үшін менде. Қайдан келдің Диас? Мен қай жақтан келдім? Қасыңызда отқан жоқпын ба дейтін бар еді. Сен жаңа әңгімеңді бастадың. Мен келдім Атырауға дедің, иә? Жалпы өзім Атырау болса Қызылқоға ауданы Сағыз деген жердің баласымын. Сол жақта 9-шы сынып бітіргеннен кейін Атырауға оқуға түстім. Атырауда Саламат Мұқашев атындағы Атырау политехникалық колледжіне сөйтіп келдім ғой. Атырауға 15 жасымда келдім. Содан бері тойға шығамыз, видеоларға түсеміз, сол саламен айналысып кеттім. Бірақ енді 19-20 жасыма дейін ешқандай камераға қарап сөйлейді дейтін ондай болған жоқ. Себебі ұялшақ болдым деген сияқты, жуас болдым деген сияқты. TikTok қалай пайда болды, кеттік қой ары қарай. Бәсе, TikTok сенің екінші бір қырыңды ашты демек. Шығармашылық шабыт беретін сияқты. Осы жерде менің ойыма британдық актер түсіп тұр, Роуэн Аткинсон деген. Мистер Бин. Иә, Мистер Бинді танитын шығарсың. Мистер Бинді білем ғой. Иә, сол Мистер Бинді қазір мультфильмі де шықты ғой. Мен сені қазір Мистер Бинмен салыстырып отырмын. Өмірде өте серьезный жігіт екенсің. Жаңа келгеннен бастап, кіргеннен бастап серьезный. Бірақ TikTokта қарасаң, гипер белсенді, бір айтқан сөзіне тоқтау жоқ, сондай жігіт болып көрінесің. Енді жалпы алдағы уақытта сен мысалы таңертең тұрасың, мен бүгін бір видео түсіремін деп пландайсың ба, әлде жоқ сол видеолар ойыңа бірінің артынан бір өзі келе береді ма? Ол қалай түсіресің? Бізде қазір енді TikTokта енді қалай белсенді болып кеттім, мана айттым ғой, бірінші менде обзор шықты, содан кейін мен Атырауға келдім. Атырауға келгеннен кейін менде түсіретін ештеңе жоқ. Мен өзім манадай пятнашка дейтін машинам болды, бүкіл аудиториям біледі оны. Сол машинаны түсіріп ректерді қалыптастырып алдым. Оны түсірем, басқа адам жоқ менде түсіретін. Сосын бір күні менің досым бар, өзі осылай Хақназар дейтін досым бар. Сол жігіт маған айтты, сен неге сол обзорды жалғастырып көрмейсің деп. Бірақ мен ұялып жүрдім. Себебі TikTok шыққанда білесіздер ғой, ой таста пятнашкеден де ұялып жүрсің. Иә, пятнашкеде ол мен лицомды көрсетпеймін, тек машинамды түсіремде қырылады астына, кете береді. Содан кейін мен манадай көшеде өз машинамды танып кетті да, ол машина дейтін андай терезесі де ашылмайды, жаман машина ғой. Бірақ өзімен өзі таралып кетті ол. Сосын көшеде андай жүргізбейді, сигнал басады, бүйтеді, сөйтеді. Сосын мен ұялып жүрдім, тасташы дедім де, мен машинамды салмай қалдым. Тоқтатқаннан кейін маған манағы сол досым айтты, сен мана обзорды бастадың ғой, енді сен неге соны жалғастырып көрмейсің деді. Бірақ мен ұялып жүрдім. Сосын ол бала маған толықтай кадрларымды бөлек-бөлек түсіріп дайындап береді. Бірінші бізде Атырауға келгендегі обзор, мына АПЕК дейтін колледж бар ғой. Енді ішінде ағылшынша оқытады, 3 тілде оқытатын колледж ғой. Соны 3 тілде оқытатын колледж деп тақырыпта шығардық. Сол видео бізде қатты қаралым жинады. Сосын оның астында комментарий де көп болды. Примерно 2000-3000 комментарий. Оның барлық Атыраудың студенттері біздің колледжге мектепке кеш уже қызықтыра бастады. Сосын екіншісінде Назарбаевский школда түсірдік. Ол кезде де мен андай просто түсіп берем, барып түрімді сөйлеп кетем. Сосын ана бала маған кадрлерді не істеп береді, бірақ мен барамда сөйлеймін. Сөйтіп келгенде онда бір 3-еуін түсірдік, 3 колледжде түсірдік. Мана өзім оқыған полит колледж түсірдім. Содан кейін менде өзі тасташы деп. Мен керісінше ана балаға бұлдам жүрмін, мен жасамаймын, істемейін деп. Мен ұяламын, потому что мен бәрі танып қалып жатады, студенттер танып қалып жатады. Сен ана колледж түсіретін аға емессің бе деп айтып жатады маған. Сосын сөйтіп қойып тастадым, бір апта қойып тастадым. Бір аптадан кейін қойып тастағаннан кейін Инстаграмды ашып, запросты ашып қойсам, маған уже жарнамалық ұсыныстар келіп жатыр екен. Енді бір жақсы бір жерден жарнамалық ұсыныс келді. Өзі шокпын ғой, қаншаға қабылдайды, қалай мен оны өткіземін, TikTokқа қалай жарнама жасаймын деген сияқты бір ойлар келді. Мана жігітке соқтым. Бағасын да білмейсің. Бағасын да білмеймін. Бәрін сол қойып, жарнаманы түсіріп, бір күнде сол ақшаны маған аударып жібергенде мен уже білдім, бұл жерде жұмыс бар, бұл жерден ақша табуға болады. Пайдалы зат екен.
сосын сонымен кеттік, қалай жарнама түсті, солай айналысып кеттім. Неше жастасың ол кезде? Жоқ, 1 жыл бұрын ғой. 1 жыл бұрын да. 1 жыл бұрын саған жарнама түсті. 23-те, 22-де. Сосын көремін, жарнама негізінен фастфудтардан түскен сияқты да. Жарнама болғанда енді менде осы жерде айта кетейінші, в основном контент негізінде менде парақшамның астына түсіп қарайтын болсам, мен бүкіл Атырауда қандай жер бар, соның барлығын бесплатно түсіріп шыққан шығармын мен негізінде. Мысалға маған соғатындар көп. Бұрын жазда келген кезде мен телефонға түнде 2-3-те соғып тұрып, мысалы мен Атырауға қонаққа келіп едім, осындай жерде сіз салыпсыз, осы жер қай жерде, мен адам таппайтын жерлер тауып аламын, мен өзіме интересно, маған қызық, қай жер өтімді болатынын біліп тұрамын. Сондықтан мысалы Атырау қаласына келген кезде қай жерде парк бар, кемеге міну қанша жазда, набережкені қай жақтан тауып алуға болады, суретке түскенде осы именно Атырау қаласынан қандай локацияларды қолдануға болады деген тақырыптардың барлығын түсіріп шықтым, адамға интересно. Енді түсіргенде енді бір заттың қайтарымы болу керек қой, өзіңде бостан бос жүре бермейсің. Мысалы бір күнде 3 видео түсірсең, 3 видеоның 3-і де халыққа кетіп жатыр, бірақ қалтаңда ақша жоқ біртүрлі ғой. Мысалы енді адам сондай болды действительно менде. Сосын мен осы именно жарнаманың темасына өте алмадым. Тек обзормен жүргесін, жарнамаға бір обзорлар шақырады, бірақ түсіндіре алмаймын, өткізе алмаймын, сөйтіп қиналып қаламын. Сосын маған осы тағамдарға түсу керек болды, фастфудтардың темасына өту керек болды. Сөйтіп 1-2 жерді бесплатно түсірдім, анағыдай өзім интересіммен осындай кіріп кетеді ау TikTokқа дейтін тағамдар бар ғой. Соларды түсіріп, ол кезде менде уже екінші контент пайда болды. Екінші контент уже адамдарға сөйлеп түсіндірем. Манағы біріншісі обзор болса, екіншісі сөйлеп түсіндірем. Типа жеп қараймын да, дәмі осындай екен деп. Сосын сөйтіп ол қазір енді фастфудқа түсіп кеттік қой, жарнамаларға, әртүрлі жарнамаларға. Енді сол айтқым келетіні жарнамадан мен қазір бәрі ойлайды, мен любой видеомды жарнама деп қабылдайды. Бірақ бізде мысалы қазір енді 2 күнде 6 пост салынады TikTokқа. Мысалы бір күнде біз 3 видео түсіреміз. Бір видео түсіруге қанша уақыт кетеді сонда сенде? Бір видео түсіруге қазір менде көп уақыт кетпейді. 10 минут кете ме, кетпей ме, потом менде бәрі қойылып қалған. Мен өзімнің қалай сөйлеу керектігімді, қай жерде монтажымды барлығын білем. Монтажымен толықтай бір 15 минут уақытым кетеді. Негізгі жұмысың не сонда сенің? Негізгі жұмысым қазір осы маркетологтың, Атырау қаласында той басқарамын. Басқа да крупный проекттер бар, сол проекттерде Instagram жүргізу деген сияқты солармен айналысамын. Өзімнің енді қазір толықтай командам бар. Командамда қазір заманауи SMM-дер, таргетологтар, солар жұмыс жасайды. Бір проектін аламыз, соны дамытамыз, халыққа береміз деген сияқты. Бірақ енді қазір енді TikTokқа өзіме жұмыс жасап ғой. Өзің TikTokты, өзіңнің қызығушылығың да TikTok сенің? Қызығушылығым, қазір. Бізде енді бір күнде қазір 5 пост салынады, бірақ бір күнде мысалы 5 жарнама келіп қалып тұратын кездер болады, бірақ 5 посттың мен 3-ін манағыдай халыққа контент қылуға тырысам. Осы жерде мен байқағаным, енді TikTokты шыны керек үлкен кісілер жақтырмайды, мүлдем қарамайтындар да бар. TikTokта сайқы мазақтар көбейген, тамақты қорлайтындар көбейген. Шыны керек Еуропаға еліктеп, жалаңаштанып кетіп жатқандар да бар, иә. Осы турасында сен азамат ретінде, осы бір қоғамның белсенді, танымал мүшесі ретінде қандай ой білдіресің жалпы? Осы темаға, осы тақырыпқа байланысты. Енді ол жерде TikToktың форматы енді басқаша ғой. TikTok қазір мүмкіндікті ашып тастады бүкіл адамға. Мысалы жарты сағатта 5 минутта танымал болып кетуге болады деген сияқты. Сол енді оның зиянды жағы да бар, пайдалы жағы да бар. Енді әркім дұрыс жағынан пайдаланса деп ойлаймын ғой. Манағыдай енді сіздің айтып отқаныңыз, ондайлар действительно көбейіп кетті. Бірақ сондайлар көбейіп кеткесін, сондайлар отырады деп ойлайды да көбісі. Бірақ пайдалы ақпараттардың көбісі енді TikTokта. Бұл жақта енді тез ғой, тез дамыған ғой, WhatsAppқа жіберуге де ыңғайлы деген сияқты. Енді алға қарай өзіңнің контентің бар ма? Мысалы, 1 жылға жасап қойған, мен осындай тақырыпта түсірем, я болмаса тақырыбымды өзгертем деген сияқты. Тақырыпты өзгерткенде қазір бізде бір жаңа тақырып шығып жатыр, яғни ауылдарды түсіру, таныстыру деген. Сол ауылдарға қазір енді өзімнің манағыдай, өзім бензинді өзім құйып, дымда реклама араластырмай, оған да рекламалар бар, бізді араластырыш деп тұрған. Ешқандай реклама араластырмай, сол ауылдарға өзім барып, әркім өзінің ауыл өзіне қызық, мысалы ол сосын жақсы просмотр жинайды. Қазақстанда жалпы қандай осы Атыраудың аймағында қандай ауылдар бар, солардың бәріне апта сайын барып келіп, соны түсіріп контент қылып беріп жатырмын адамдарға. Өзің мұқырға барған түсіріпсің, иә? Иә, мұқырға бардым, Индерге бардым, көп Гәншікенге барғам түсірдім. Петнашкамен жүрсің ба әлде? Жоқ, Петнашканы қазір енді саттық. 2 ай болып қалды сатқанымызға. TikTokта, Instagramда салып, аудиториялар
аудиторияның адамдар мә сатып жібердің бә дейтіндей қылып. Иә, бантик байлап солай сатқан сияқтысың, иә? Оның орнына Toyota Camry алдың да? Иә, оның орнына Toyota Camry алдық, қазір шүкір ғой. Бәрі аудиториямның арқасы деп айтқым келеді. Себебі мені қолдайтындар бар, бар кезде сұраныста болып тұр, енді жақсы жерлерден деген сияқты. Ал сенің Toyota Camry'ің бір күні тоналып кетті деп айттың, иә? Тонады дедің. Сол хайп болды ма? Әлде шынымен де тоналды ма? Ол тоналған жоқ дейсің. Не, енді жарнамалық код қой, енді жарнамалық кодқа енді жарнаманы алып тұрғаннан кейін оған миыңды ауыртасың ғой, қандай кодпен халыққа беруге болады деген сияқты. Сосын бір жағынан өзім енді машинамды таныту мақсатында ғой. Қазір Camry'мен жүрсің? Иә, қазір Camry'мен жүрмін. Жалпы хейтерлердің пікірі көп. Сол Toyota Camry'дің астына жазған, мен өзім қарап шығып едім сол парақшаңызды. Ой, өтірік, жүрген жері жарнама деген сияқты әңгіме айтып жатыр, иә, шыны керек. Осы тұрғыда не айтасың? Жалпы хейтерлердің сөзіне мән бересің ба? Жалпы менде хейтерлер көп, бірақ хейтерлерге бола мені ақтап алатындар көп бар. Мысалы, өзім аудиториямның адамдары бар. Олар үлкен кісілер, жастары болсын, айтады, біз үшін шырылдап түр жуған жеріміз неге бағаламайсыңдар деп ақтап алатындар бар. Бірақ хейтерлерге мән бермеймін, мен ешқандай қиналмаймын, дымда. Маған ұнайды соны, мен отырып алып қасымдағы мобилог жігіт біледі ғой, мен видеомды салам, қалғаннан кейін өзім шаруаммен кіріп кетем. Түнде уже босаған кезде мен бәрін күліп оқиын да, күліп тамаққа тоймайды екенсіз, бүйтеді қызық ма, соны күліп. Сен тамақ жегеніңе қарап отырып, қарның ашып кетеді ғой, тойып тұрсаң да. Сол ағайын туыстарың не айтады сен TikTokта жүргеніңе қатысты? Енді ағайын туыстарым, білмеймін, өзімнің контентімен өзім шаруаларымды жасап атқасын, маған ешкім ештеңе демейді. Ауылдағылар біздің бала деп мақтанып қоятын шығар, иә? Енді ауылдағылар бәрі олар. Ауылдағылар қазір TikTokқа кіреді негізінен. TikTok ауылдағы балдар да үлкен кісілер де кіретін негізі бар ғой, шыны керек. Жалпы андай ғой, енді көп адам мысалы кездеседі, сосын кездеседі деп айтады. TikTok дейтін қарамаймыз ғой біздер. Сен бақырып сөйлейтін бала емессің, не істеп жүрсің? Ана жерде мен жерден тамақ жеп деп толық ақпаратты айтты дейді да мен туралы. Сосын мен ішінде ойлап отырмын, TikTokты қарамаса мен туралы қаяқтан біліп отыр деген сияқты. Біреу тип қарамаймыз деген сыңай танытады. Мысалы енді Атырауда білесіз ғой, көп қосында қарамаймыз ғой біздер TikTok дейтін тасташы, не істеп жүрсің? Ана жерде мен жерде бақырып, бүйтіп сөйтіп деп мен туралы толықтай ақпарат айтты дейді да. Өзі қарайды ол, бірақ қарамаймыз деп айтады ғой, көбісі сондай ғой. Сен туралы ақпарат біліп тұр, демек сен танымалсың деген сөз. Жоқ, мен қарайды деген сөз ғой. Өзің іштей риза боласың осы. Риза болғанда енді бөлек болады енді несі. Енді басында саған шыны керек басында айттың, өзің видео түсіресің, ешкім саған сенбейді, артынан видеоң танымалдыққа ие болады, содан кейін сенің әу дегеніңе жұрт сенетін болады шыны керегенде. Содан кейін сен өзің жарнама ала бастайсың, осы сезім туралы айтасың ба, я болмаса TikTokқа енді келген, танымал болғысы келіп жүрген тиктокерлерге қандай кеңес берер едің? TikTokта енді бұл жақта аудитория дейтін мысалға подписчик маңызды емес біріншіден. 500 подписчикпен де 600 подписчикпен де 1 миллион 2 миллион қаралым жинауға болады. Сосын қазір кез келген бала болсын, бұрынғыда енді мысалға бұрын сіздер болсын, біздер болсын бір нәрсе осы салаға қызығып бастаған кезде мүмкіндік жоқ болды енді. Бір мысалы Инстаграмда шығу қиын деген сияқты. TikTok енді мүмкіндіктің бәрін ашып тастады. Қазір ауылда өлең айтып отқан бала да хит болып кетеді. Көшеде жүріп контент түсіріп отқан бала да хит болып кетеді. Просто түрін көрсетпей салған неде бала да хит болып кетеді деген сияқты ғой. Ұялмаған әнші болады. Иә, ұялмаған әнші болады деген сияқты. Бәрін мүмкіндіктің бәрі ашылып отыр ғой TikTokта енді толықтай. Өзің асабасың, иә? Өзім асабамын, иә. Ставкаңды айтасың ба? Ставкам менде ондай қатты емес, енді мен керім бір танымал асабамын, осы іспен таңертең кешке дейін айналысып отырмын деп айтпаймын. Бірақ өзіме сұраныс болып жатқан тойларды алам. Сосын сұрайын дегенім, жалпы әрбір тиктокер болсын, әлеуметтік желідегі танымал адам болсын, өзінің аудиториясын зерттеп жүреді ғой. Ал сен өзіңнің аудиторияңды зерттеп көрдің ба? Әлде кім болса да сол қарай берсін дейсің ба? Әлде бір бағыт? Жоқ, аудитория менде оқушылар мен студенттер. Сосын енді манағы өзім шамалас адамдар ғой. Үлкен адамдарда енді бар. Сосын менде қазір енді Атырау көрсетіп тұр. Атырау, Ақтау, Алматы көрсетіп тұр осы статистикамды. Қай қаладан көп қарайды? 3 қала көрсетіп тұр. Себебі мен бұрын Ақтауда да көп тұрдым, Алматыға барғанда да түсіріп кеттім деген сияқты ғой. Фрилансер болып жүрсің әрбір қалада. Иә. Дұрыс.
Так, мен тағы да бір сұрағым. Жалпы өзің жаңа маркетологпын дедің, өзімнің командам бар дедің, жұмыс жасап жатыр дедің. Олардың жаңашыл жұмыстары қандай, жалпы жоспарлары қандай ол командаңыздың? Енді жоспарлары сол қазіргі заманауи сұраныстағы жұмысты атқарып жатыр ғой. Енді қазір SMM-дер, маркетологтар, мобилографтар, блогерлер сұраныста ғой. Соны сұраныста болғандықтан көп бизнесмендер хабарласады, біздің бизнесті әрмен қарай жүргізіп беріңіздерші, біздің бизнеске контент жасап беріңіздерші деген сияқты. Солардың жұмысын жақсы атқару ғой, енді солардың жұмысын жақсы атқарып жатыр деген сияқты ғой. Диас, бізде жалпы өзім басында айттым, бұл біздің алғашқы жобамыз, хайп емес деп атадық, оның атауы да шынымен де хайп емес, қалай бар, солай беруге тырысамыз, кейіпкерді барлық жағынан ашуға тырысамыз. Осы жерде айтқым келгені, біздің ең алғашқы қалай деп айтады, қонаққа арналған кәдесый дейма, дәстүр деп те қалыптастыруымызға болады. Алғашқы рет сондай бір жобаны бастағалы отырмыз, иә? Осы жобаның ішіндегі келген қонақтарға арнайы біздер қазір суреттер береміз. Сосын сол сурет туралы біздің кейіпкеріміз өзі туралы әңгіме айтып берсе, қазір мен суреттерді берем, сол суретті өзің тауып аласың, сосын өзіңе қатысты әңгіме құрастырасың, оқиға құрап шығуға болады. Болды. Ақтілек, сурет алып келсең. Диас, мына суретті қарап жіберсең. Фингал ма? Фингал. Осы суреттерді рет-ретімен өзге қатысты оқиға құрастырасың, есіңе сақтап ал, иә? Фингал бірінші суретіміз. Екінші суретіміз міне. Мынау жеңімпаз да. Қалай бұл? Жеңімпаз. Біреу жеңімпаз болғанда біз не істейміз? Қуанамыз. Қошемет. Қошемет тұрамыз. Общий қарастыру шығу керек екен ғой да. Осы туралы қозғайықшы. Бұл енді түсінікті, ақша. Қоқыс, мусор. Қоқыс. Бұл мен мана майшамның іші, петінашқан іші осындай өтеді. Мынау махаббатымыз деймін десең. Бұл енді өзіме қатысты әңгіме құра деп айтып отыркенсіздер, мана айттым ғой, ауылдан қалаға келдім деп, енді сол кезім деп алайық, Сағызда жүріп Атырауға келген кез. Мен Сағызда жүргенде ол таяқ жеп келді деген сөз емес, бірақ енді біздің ауылда кішкене бар сондай драмалар дейсіз. Содан кейін енді Атырауға келдік, біз Атырау дейтін арман болған қала ғой, енді үлкен қала, бізде жол нашар болды, бұрын қазір Аллаға шүкір жол жақсы. Сол енді біз пойызбен бір 9 сағат, 8 сағат келіп, осы Атырауда үлкен қала деп әзер жететін кездеріміз болды. Сол кезде енді үйдегі мама папа үшін менің осы Атырауға келіп, оқуға түсіп, желап жұмыс жасап отқанымды көрген кезде бір қуанып отқаны деп алайық осыны, құрметті оқушылар десең. Енді содан кейін мама папамыз қуанды, жайлап енді Атырауға келдік, тұрақтадық, ақша таба бастадық. Ақша тауып көп жерлерде мана тойда, әлеуметтік желілерде көріне бастадық. Сөйтіп көрініп келген кезде мынау мусор тұр. Мусор енді көре алмаушылық деп алуға болады. Көре алмаушылық әрбір салада, әрбір жерде болады, жан-жақты болады. Сондықтан осыны бір хейтерлер деп алайық. Бұл жанымыздан, сыртымыздан әңгіме айтқан адамдар деп алайық. Мынау енді сөйтіп енді қазір қалыптасып жатырық қой. Енді бәрі жақсы болып келе жатыр. Бұйырса махаббатымызды жолықтырайын дейсің, тойға шақырамыз да дейсің. Молодец. Мен осы жерде махаббат демекші, өзің жеке өміріңе қатысты айтып кетсең, сен көрермендерің көріп отыр осыны. Жеке өмір болғанда жалпы андай ғой. Ертең бұйырса бір күн салам жеке өмір туралы. Ол TikTokта да қызық. Сен үйленгенсің бе, балаң бар ма, үйің бар ма, үйден әуетшесің бе, вообще қызың бар ма, нағыз жүрген адамсың дейтін комментарий де көп. Сондықтан енді былай деп айтпай ақ қояйын, бұйырса TikTokқа салам, бұйырса контент қылып, жақсы қылып, сол кезде бәрі біледі деп айтам. Әзірге құпия дейсің ғой. Әзірге құпия. Құпия оны андай бір керім мұндай емес құрсын. Біледі ғой, жалпы таныстарым едім. Просто TikTokқа өзім аудиторияма құпия болсыншы деп тұрғам ғой. Аудиторияма қызық та, олар енді студенттер мен мана оқушылар деп айттым ғой. Олар білмейді кішкене, сол жағынан интрига ұстайды, мана нағыз жүрсің деген сияқты қылып. Сондықтан соларға бір не болсын деймін. Диас, бүгін біздер осы TikTok тақырыбында жалпы әлеуметтік желі танымалдық туралы біраз ақпараттар айтып, бөліскен сияқтымыз. Көрермендерге де қызықты болды деп ойлаймын. Сенің өмірің, сені қарайтын, сені бақылап жүрген хейтерлерге де бұл қызық деп ойлаймын. Біздің тағы да бір кезең осы
хайп емес жобасы аясындағы соңғы кезең деп айтуға болады. Логикалық сұрақтар береміз, соған жауап берсең. Логикалық сұрақ ол өте оңай, жеңіл, желпі, TikTok әлемі сияқты. 8 наурыз қай күні тойланады? 8 наурыз қай күні тойланады? 8 наурыз күні? Иә. Қазір нешедесің? Осыдан 10 жыл бұрын өмірге келсең, нешеде болар едің? Мен ондай білмеймін, математиканы қақпаймын басқа. Қазір нешедесің? Содан 10 алып тастайсың, сол кезде неше? Алып тасташы Ершан, 24-темін ғой. Нешеде боламын? Нешеде боламын сонда? О, малада мен сияқты топой. Екі топой келгенбіз. Нешеде боламын? 14-тесің. Жақсы, жердің ортасында не бар? Жердің ортасында е бар ғой, е. Өте дұрыс. Рахмет, бізді мынау сізді жан-жағынан ашу үшін, тағы да бір қырыңызды таныту үшін, сіздің логикаңызды, сіздің есепке жүйріктігіңізді бақылағымыз келді, бірақ есеп білмесең де танымал болуға болатынын көрсеттің. Рахмет. Енді соңында айта кетейін, жалпы қазір TikTokпен айналысып жатқандай менде бір осы аудиториямның арасында осы қаланың ішінде танымал болып жатқан өзім авторлық сөзім бар. Маған ұнады дейтін сол сөз менде енді видеоның соңында айтылады. Әр баяғыдан бері сондай, ол неше видео түсірдім. Менде мысалы 3 минуттық видео түсірейін, 1 минуттық видео түсірейін, 2 минуттық видео түсірейін. Маған ұнады дейтін сөзім қазір тарап кетті да, мен сол ойлап қоймын, сол кезде уже қуандым, менде күшті эмоция болды, себебі барлық адам менің видеомды соңына дейін көретініне көзім жетті. Менде себебі ол сөз соңында айтылады. Қазір менің видеом қызық болсын, қызық болмасын, мен сол сөзім үшін қарайтындар да бар. Соны айту үшін, соны айтпай қалсам, мысалы кейбір жерлерді ұмытып кетесің, айтпай қалсаң уже біреулер неге, мысалы осыдан 2-3 күн бұрын видео шықты. Ол жерде мен мана жайықта балық аулауда қалай тамақ пісіруге болады, қалай балыққа шығуға болады деген теманы түсірдім. Сол жерде маған ұнады дейтін сөзім айтылмай қалды. Сол кезде уже манадай астына комментарий кетіп жатыр, неге айтпайсың сен, осылай айқайлап жатыр да енді. Сол сөзім енді жақсы өтіп жатыр. Бұйырса сол брендті ұстап қалып бір жастардың арасында бірдеңе шығарамыз деген ойдамын енді. Маған ұнады дейтін жазумен, может, киім деген сияқты. Өсіп байып кету керек болып тұр, короче. Маған ұнады арқылы байып сіздер сосын бағдарламаларыңызға шақырғандарыңызға рахмет. Енді сіз мана айтып жатсыз ғой, алғашқы жоба деп. Менде де алғашқы жоба, алғашқы сұхбат. Енді осыған дейін ешбір жерге шақырту болған жоқ, ешбір жерде ондай бүйтіп шақырған жоқ. Себебі енді көп адам көзіне жарнама жасайтын адам болып көрінеміз ғой. Жарнама жасайтын адам болған соң енді көп жерден шақырту түспейді. Себебі енді жарнаманың хотында жүрген адам ғой деген сияқты бәрі қарайды ғой, сондай көзбен. Сіздерге рахмет, осындай өзінің аудиториясы бар адам ғой деп шақыртып жатқандарыңызға. Жобаларыңыз жүзеге аса берсін. Осы жерден бір атырауда жарып жүрген тиктокерлердің, блогерлердің бәрін көрейік бұйырса. Ал енді құрметті көрермендер, Диас, біздің соңғы кезеңге келіп жеттік. Біздер қазір саған арнайы дайындаған өзіміздің сыйлығымыз бар. Атырау ақпарат медиа холдингінің атынан естелік болып қалсын деген. Сол сыйлықты Ақтілек бізге алып келсең. Мен де бірден ақ күлмеп болмасың. Вип қазақ. Мынау бізде міне мынадай суретпен вип қазақ дедік. Айтпақшы, осыны айта кетейін, вип қазақ дегенде Египетке де TikToктың арқасында бардым, достар. Манағы ауылдардың жобасы бар ғой, ауылдардың жобасын түсіріп жүргеннен кейін маған осы жазда сол мана турагентстводан ұсыныс келді. Осы біздің турагентствоның атынан сояққа барып обзор түсіріп кеш деп, осы Египетке обзор түсіру үшін бардым, Атыраудан арнайы. Вип қазақ деген бұл жалғыз сізге қатысты емес дейсің. Жалпы қазақтың бәрі вип болсын деген мақсатта вип қазақ деп айттық. Күшті, сыйлық алған дейтін. Тек осы TikTok арқылы, әлеуметтік желі арқылы танылып, көрермендерің көбейіп, беделің арта берсін деген тілегімізді арнаймыз. Көп рахмет сіздерге. Осымен бүгінгі сұхбатымызды аяқтаймыз. Енді манадан бері серьезный сұхбат беріп отырмын ғой. Енді серьезный сұхбат берген себебім енді аудиториям осылай сөйлейтінді көрсін деген ойым ғой енді. Осы мен соңында өзім стилімде аяқтайын. Короче, хайп емес, маған ұнады.